Қайырлы құрметті өнерсүйер қауым, қадірлі Қостанай жұртшылығы. Бүгін Шаңырақ өнер орталығы өзінің кезекті сұхбатын, кезекті жұмысын жалғастыруда. Бүгін бізде қонағымыз болып келіп отқан жалпы облыстық, республикалық көптеген байқаулардың лауреаты, жеңімпазы, қатысушысы, көптеген іс-шаралардың басқасында өзі ғана емес, отбасымен бірге үлкен үлес қосып жүрген өнер иелері. Отбасылық дуэт Әулекөл ауданының мәдениет үйінің өнерпаздары Шыңғысовтар отбасы Асқат Дидар бізде қонақта. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Сонау Әулекөл төрінен әндетіп жақсы көңіл күймен келді деген ойдамыз. Жалпы сұрақтарға жауап беруге дайынбыз ба? Дайынбыз, бұйырса. Енді қазіргі таңда әлеуметтік желіге қарап отырсақ, соңғы жаңалықтар, елге барып келдіңіздер, елге барып концерт бағдарламасын елдің жалпы елде болған тойды өткізіп келдіңіздер. Осыны кейін айтып өтсеңіз, бұл кімнің ұйымдастыруымен, жалпы елдегі ұйымдастырып жатқан іс-шара неге қатысты, қандай бағдарлама болды? Ассалаумағалейкум. Тағы бұл іс-шара туған жерге барып концертке беріп беру жайымыз бар. Бұл іс-шара негізгі ауылда тұңғыш рет өтіп отырған іс-шара. Бұл жалпы бұл концерттің өтуіне орындық болған ауыл кәсіпкерлері, сол ауылдан шыққан өнерпаздар, сыртта жүрген өнерпаздар бар. Гала концерт қойып бүгін жайымыз бар. Және де бұл концерттен бөлек сол ауылда басқа да ұлттық ойындар, іс-шаралар өтті. Иә, толықтыра кетсек, негізі бұл іс-шара ауыл күніне арналған болатын. Ертеде бір тойланған деп естіп жаттық, бірақ та бергі келе бұл іс-шара, бұл мереке дейді ма, ауыл күні мүлдем тойланбай кеткен. Алайда жаңағыдай Асқат айтып кеткендей, ауыл кәсіпкерлерінің арқасында қаражат жиналып үлкен ұланбасы той болды. Ауыл әкімшілігінің қолдауымен, ауыл жастарының, ауыл жанашырларының. Енді байқауымша өз өңірлеріңізден сол Жангелді ауданына қарасты Шеген ауылы, Шеген ауылынан біраз өнерпаздар шыққанын байқады. Екеуіңіз де сол бір ауылдансыздар ғой жалпы. Жангелді ауданы Шеген ауылында, сол ауылда тудық, сол ауылда өсіп, мектеп те оқыдық. Сол Торғай өңірінің Шеген ауылының тумасымыз. Сол жақта дүниеге келгенде, бірақ мен қалада өсіп келдім. Өз ауылыма барып келіп түстім. 20 жылдан кейін дейді ғой. Бірнеше жыл ауылда тұрдық, қарашығанақта тұрдық. Отбасылық өмірді сол жақта бастадық, содан кейін 10 жылдайын болатынбыз. Біздің шыны керек ел өте өнерге бай, әр әулеті қазақ жігіттері ғой, бізде әр үйде Шеген ауылының әр үйінде домбыра тартатын, өлең айтатын, сондай өнерлі жастар да өнерді үлкен кісілеріміз де көп. Отбасымыздың өнерге қандай қатысы бар деп, қай жақтан келді деп сұрақтар келіп жатады негізі. Бізде Асқаттың әулеті өте үлкен, жаңағы домбырамен де ән, баянмен де ән айтып үлкен бір әулет қой, сол әулет өнерге өте қызық. Отбасылық ансамбль. Иә, отбасылық ансамбльдері болған. Қазір де бар, жаңағы шараларға қатысып тұрады. Менің де отбасым өнерден кем емес. Әкем жас кезінде өте жақын. Өнерге жақын. Өнерге жақын адам. Үлкен әжеміз де өнерге жақын. Қазір докторға өнерге танымал кісі. Сондықтан осылай концертте жекелей жүріп, 16 жылы Қостанай қаласында жаңағы өзімнің әжемнің ұрыстері де өзінің ұйымдастыруымен Торғай өйелдері иә қателеспесем концерт айтып отырсың иә Торғай таланттары концертінде сол септік болып мен сахнада екеуміз оған дейін енді араласып кетіп жүрдік қой сол концерттен кейін екеуміз отбасылы болғанбыз сол концерт себепкер ма сонда жалпы енді оған дейін бір біріңізді білесіздер ғой таныстыр ғой иә енді бір ауылда болғаннан кейін бір мектепте оқыдыңыздар бір ауылда болғаннан кейін жаңағыдай бір сахнада бір концертте өнерде жалпы сахнада бірге жүрген иә кездесіп қалып жүрдік иә олай былай жақын не істеген жоқпыз мен Асқатты аға ретінде көретінмін ауылдас ретінде көретінмін бірақ та тағдыр солай жазған шығар мүмкіндік
Ол солай өзіміз сөйлестік, сөз жарыстырдық. Содан Асхатта ода, Дубайда, мен қалада. Асхатты, мен жаңағы сол концертке қатысатын болдым. Асхатты да шақырту мен алдырды, Дубайдан. Сол септік болды ма, әйтеуір алдан бірақ шықтық. Енді Құрғай Жангелді ауданында мәдениет жұмыс жасадыңыз ғой. Жангелді ауданынан Әулиекөл ауданына көшуге кім себепкер? Әулиекөлде не қызықтырды? Жалпы сол Жангелді ауданынан осы Әулиекөл ауданына келуімізге себеп болған үлкен септігін тигізген сол Әулиекөл ауданында қызмет жасаған ел ағаларын шақыруымен келген болатынбыз. Сол кісілерге біздің өнерімізді ұсынып, сол осы өнерді неге осы қалаға жақын жерде көрсетпейсіңдер деген сондай шақырумен келген болатынбыз. Қалаға қарай жақын, қалаға қарай жақын орталығында көбірек жүру, танылу жақсы, ол да дұрыс шығар. Енді осы жерде бір құттықтауым келеді жаңа әнмен. Жақында ғана жаңа ән шықты. Ол енді әнде әннің де кейін білдік елге арнап жазылатқаныңызды. Енді бұл ән енді көбіне біздің Толықорғай таланттар ән жазған кезде біздің өңірдің сазгерлерін ән жазады. Соңғы жазған ән кімдікі? Өйткені әлеуметтік желіге жазылмапты автор. Бұл ән негізгі авторы осы жақында ғана білдім негізі бұл. Бұл әнді ертеден орындап келе жатыр Торғай. Толықорғайдан шыққан өнерпаздар. Негізі бұл әннің авторы Моңғолиядан қоныс аударып келген 94-ші жылы осы Жақсы ауданына қоныс аударып келген Нұрлан Әнет деген ағамыздың әні. Сөзінің әкесі Закария Әнет деген кісі жазып берген. Ол кісі сол студент кезінде шыққан әні осы Жақсы ауданына қоныс аударып келгеннен кейін елді жерді сағынғаннан туындаған ән. Бұл әнді ең бірінші осы орындаушылар сол кезде арқалықта студент туып оқып жүрген 94-ші жылдары орындап жатырсыз. Нұрғали Ораз ағаларымыз осы әнді алғаш рет орындап, одан кейін Марқұм ағамыз Азамат Ерғали ағамыздың орындауымен біз осы Торғайға жеткен осы. Содан қазіргі таңда бұл әнді осы Толықорғай өңірінде қазіргі таңда Біржан Жүзбаев, Айбек Сыздықов ағаларымыз олардың баянының сүйемелдеуімен нақышына келтіріп орындап жүр. Содан осы ән кішкене бала кезімізден құлаққа сіңіріп өстік. Ауылда мектептерде орындап жүрдік, кіші шараларда. Сосын осы әнді неге эстрадалық бағытқа жазып шығармасқа деген ой туындап, бір жағынан осы ауылға арнап, ауылға концерт қоюға баратын болғасын, туған жерге деген бір ән. Авторды сіз білдіңіз бе, бұл әнді жазған? Автор білген жоқпын. Автор осы жақында ғана өзі автор хабарласып, ән шыққан біз негізі ән шығара алатын да авторымыз деді, өйткені айтып жүр ғой. Құлаққа сіңген ән, бұрыннан білет, бұрыннан естіп жүр, бәрі айтады, бірақ та авторында болмады. Үлкен осы әнді орындап жүрген кісілерге сұрап, аты жөнін айтты, бірақ та әлеуметтік желі, Фейсбук дейді, мүлдем ешқайдан шықпады. Өйткені оның фамилиясы кішкене басқаша жазылады, оны біз білген жоқпыз. Содан ән шықты, біз қарсы болмайды деген ниетпен, үмітпен солай шығардық, өйткені ән шынымен де көңілімізге жай болды. Содан кейін ең бірінші алғаш жаңағы автордың группаласы Амангелді ауданында тұратын қалыптасты. Амангелді ауданында тұрады сол жаңағы Ораз ағаларымызбен бірге группалас Жәнібек деген ағамыз хабарласып осылай осындай ән шығыпты тамаша. Бірақ бұл әннің авторы осындай кісі, ол кісі Моңғолиядан көшіп келген, сол кісінің елге туған жерге деп сағыныштан шыққан әні деп сосын ол кісінің нөмірін беріп, ол кісіне хабарласып авторымен. Ол кісі қазіргі таңда Жақсы ауданында мектепте музыка пәнінің авторы. Бір өкпені асады. Өкпені асады. Авторы керісінше қуанышын білдіріп. Қуанышын білдіріп. Бірінші айтты ол, жіберді, мен тыңдаған жоқпын әлбет. Тыңдаған жоқпын, сен бұған жіберші деп жаңағыдай әлеуметтік желіде қосөйлескен кезде. Содан әнді жіберді. Өйткені көп кездер болады ғой. Не сөз дұрыс емес, не әуелінде бір қате кетуі мүмкін, не бұрмалауға болуы мүмкін. Бірақ біз жібергеннен кейін ол кісі кәдімгідей қуанып, лебізін білдіріп, алғысын айтып жатып, жаңағыдай
сөйлескен кезде жаңа тарихын айтып жатты. Қалай шыққан? 19 жасында шыққан екен. А, сазгердің 19 жасында шыққан. Еді, автордың бетін алған. Әрине, құттықтаймын, өте тамаша ән, негізі елге кең таралған ән ғой. Сондықтан оны эстрада тартуға қазір қазақ елін тартқызады. Қосып аққан бұл ағай, жасыл шалған құрағай. Аз күнге кетсем алысқа, сағындырып құрадай. Туған жердің қысығай. Орқаш, орқаш таулар ай, ойдағы бақша баулар ай. Анамдай басып баурына, көңілімді баурадай. Жалпы енді екеуіңіздің де мамандықтарыңыз өнерге қатысы бар? Заңгер мамандығы, мен өзім негіз мамандығым экономист, одан кейін сырттай осы музыкалық білім мамандығын оқытқан енді оқып алдыңыз. Асқаттың кейде әлеуметтік желіде болмаса жаңа бір нелерді көріп қаламыз, баян аспанмен деп жатқан. Болашақта сахнада Асқатты баян аспанмен ән айтып тұрған көре аламыз ба? Енді баян аспанмен келетін болсақ, негізгі менің алған білімім бұл баян аспанына ешқандай қатысы жоқ. Вокал бөлімінде тәлім алдым. Бірақ енді отбасымыз, ағаларым, бауырларым бәрі де осы аспаптарда ойнайды. Сол тарағанша енді не дейді ғой, қабілетті, туа қабілет, сұлық деген сияқты сондай тартамын. Былай үлкен концерттерде тартпағанмен отырыстарда сонда тартып ән айтатын. Егер қолыңыздан келіп тұрса концерттерде, енді концерттерге шығару бар. Енді оған менің деңгейім жетіп жатса шығару. Дидар, қандай аспапты ойнай аласыз жалпы? Өкінішке орай мен ешқандай аспапты ойнай білмеймін. Бірақ та болашақта эстрадалық бағытты қоятын болсақ, Асқат баянда мен добрамен жазамын деген ой бар, негізі бар. Бірақ та мен музыкалық арнаулы білімім жоқ, менің мамандығым өте бөлек. Және де менің жаңағы өнерде жүрген себебім, мен кішкентай кезімнен вокал үйірмесіне үйірмеғанмын. Ал вокал үйірмесінде біз музыкалық аспапты үйірмеген жоқпыз. Одан кейін жаңағы менің қызметім де басқа болды. Жаңағы өнер мектебіне не болмаса бір арнаулы аспап үйренуге мүмкіндік болған жоқ. Одан кейін отбасылы болдық. Ішінде мүмкіндік болған жоқ оған. Сондықтан менде ешқандай аспап түрін ойнау білмейді екенмін. Жалпы дуэтке әнді қалай таңдайсыздар? Кім таңдайды? Асқат таңдайды. Сізге ұнамасы шығар? Асқаттың талғамына сенемін, өйткені отбасы өмір деген үй жағасын жүрген кезде асқат болатын мынандай әндер екен, таңдайсың ба? Әдемі екен. Бірақ біздің көп жағдайда негізі қазіргі таңда біздің осы айтып жүрген жалпы шығарып жүрген әндеріміз көбінесе толы торғай өнерінен шыққан ақын сазгер ағаларымыздың әндерін насихаттау негізгі мақсат. Сол мақсатпен шығарып жатырмыз әндер. Енді болашақта басқа да сазгерлердің, қазақстан өнеріндегі басқа өнерлердегі сазгерлердің әндерін шығару ойда бар. Қанша, жалпы үй шаруасы отбасы деп жатсыз, екеуіміз де өнерде. Енді ер адам түсінікті ғой, бізде жүріп әйел затына қиын емес па? Үйде балалар бар. Әріптестеріміз де серпілікті ғой, көріп жоқ ғой негізі. Концерттерге көп шақырту аламыз, тойларға шыққанда не болмаса іс шараларға барған кезде мен балалармен жүрмін. Мен басқа әріптестерім балалармен жүргенін көрмеймін, мен балалармен жүрмін. Өйткені жаңағы әріптестерге беріп қоямын, сахна сыртында балаларымды ұстап тұрып өзіміз әнімізді айтып келеміз. Солай негізі отау құрғалы солай екеуміз бірге жүрмін. Отбасылық өмірде бірге жүріп, өнерде бірге жүріп үйрендік. Бірақ та келген кезде үйдің тұрмыстық жаңағы шаруалар болады. Сондай жағынан менде үлгермеу болады келген кезде. Енді қиын әрине, бірақ та жаспыз ғой, бәрін көру керек, бәрін көру керек. Сондықтан
барынша тырысамыз. Рейтинг келтіруге тырысамыз. Өнер жолында жүргендеріңізге енді біраз уақыт болды ғой, екеуіңізде бірге жүргендеріңізге. Ең алғашқы орындаған әніңіз есіңізде ме? Асхат сіздің жүр. Өнер жолында кем, сол мектепте оқып жүрген кезде басталды ғой, мектептегі шараларға. Қандай? Ең алғашқы әнім сол тойда бір айтқан әнім бар, ең бірінші мектепте емес, тойда айтқан Үкілімай деген ең бірінші халық әнін Үкілімайда айтқан. Эстрада. Ол кезде қазір Қостанайда тұрады. Атымтай ағаларымыз сол кезде Торғайда музыкант болып тойда қызмет атқарып жүрді. Сол кісінің ол кезде ол кісілер клавишпен, ол кезде тойда клавишпен тұрып, сол кезде клавишпен тартып сол әнді айтқан едім. Үкілімай деген. Алғашқы дуэттен орындаған әндеріңіз? Жылдың басында отау құрдық. Содан уже екі ай ма бір айдан кейін біз Торғайда алғашқы дуэт болған концертке шықтық. Кесілде қысайы Асхаттың өзінің жеке студиясы бар, сол жерге барып дайындалып, студияда не істедік, бізде басында жаңағы дауыс қарақтарымыз келмей нетіп отыр, ол мен төмен айтамын, содан кейін бәрі орнына келді, қалпына келді дайындықпен. Ең алғаш біз енді ол кезде авторлық әнді шығарған жоқпыз, содан кейін осы қазақ эстрадасының әншілерінің әндерін орындадық. Жұлдыздардың репертуарынан. Иә, жұлдыздардың. Кімге еліктейсіздер? Кімді алға қойып бір үлгі тұтасыздар? Қандай дуэттерді? Енді кез келген өнерпаздың еліктеушілік болады ма? Еліктеу болады. Осы қазақ эстрадасында жүрген орнына, ойып тұрған орындардың үлкен аға әпкелеріміз бар. Топтармен бейбіт, атап айтатын болсақ, Жазиған Жанболат, Қыдырәлі Қарақат, соларға еліктеп өстіп қой, солардың әндерін, алғаш солардың әндерін айтып, авторлық әнін әндер шықпай тұрғанда. Жалпы дуэттерді көп қарап отырасыздар. Дуэттерді. Репертуардың, жалпы дуэтпен және жеке орындауда қойған жазыңыз, жазып келе жатсыз. Қаражат тіндемеушілік танытып отыр. Қаражат енді жалпы ауданның мәдениет өмірінен бір қолдау бар ма осы? Сіздің репертуарыңызға, оны сіздің шығармашылықтарыңызға, сіздердің отбасылық шығармашылықтарыңызға бір қолдау көрсетіп жатқан мүмкін костюм тігіп беріп жатқан болмаса ән жазып беріп жатқан жағдай. Негізі мәдениет үйінің басшылығы мәдениет үйінің мәдениет бөлімі бізге жақсы қолдау көрсетеді, бірақ та именно жаңағы авторлық әнге келген кезде Қаражат өзінің заманында шығады. Бір екі рет болды. Бір ғана емес, бір ғана әнге демеуші жасады осы. Иә. Айналайын Торғайым деген әнді шығаратын кезде сол өзіміздің Торғайда шыққан кәсіпкер ағамыз демеу жасады осы. Әулиекөл ауданындағы үлкен ел ағасы Сартай ағамыз демеушілік көтеріп сол әнге сол ағаларымыздың демеуімен шықты. Ал қалған әндерімізді өзіміздің қаражатымызбен ақындап сол шығарды. Енді оны шығарып жатсыздар. Алдағы уақытта қандай жоспар бар? Бұл әндерді халыққа танытып жүрсіздер ма? Айтып жүрсіздер ма? Жалпы концерт болсын, той болсын. Осы әндердің басын құрап бір іс шара өткізу, концерт өткізу, шығармашылық кеш беру. Негізі бар, иә. Жоспар бар. Жоспар бар. Қазір біз алдағының ішінде мысалы елге барып концерт қойып жүрдік. Алайда қазір әрін қоржынымызды толықтырып кішкене қампайтып дейді, сондай жағдайға кішкене жеткізгеннен кейін әрине өзіміздің концертте үлкен концерт беретін болсақ барлық әндер авторлық ән болғанын қалаймыз. Өйткені кішкене ел тыңдасын, ел көрсін, өйткені эстрада жұлдыздарының әндерін қатар орындаған кішкене үлесін таппайтын сияқты. Мүмкін болар арасында, бірақ та 90% авторлық әндерден шықса негізі жақсы болады деп ойлаймын. Сондықтан ән қоржынымызды толтырып 90% авторлық әндерді қай уақытта тыңдаймыз? Бұйыртса? Бұйыртса. Жоспарда бар дейміз. Жақсы, тілектеспіз алдағы жоспарларымыздың іске асуына. Жалпы енді өнер болғаннан кейін көп жағдай болады ғой, бір кедергі келтірген болмаса бір аяқтан шалу бір сәттер бола ма?
Өнер жол деген өте ауыр жол. Көрмейтін де болады, аяқтан шалатын да болады. Сақ ғой. Сақ, сақ. Соны бірақ енді арамызда естіп қалып жатқан өнер адамдарының арасында қалып жатқан. Бетке келіп айтқан айтпаған менде бұл сырттан естіп жатқан деген сөз әңгіме. Мен білмеймін. Өнер жолы болғасын өзі. Бұл жерде болады. Қандай сала болсын. Отбасыларыңызда балаларыңыз сіздеріңіз жалғауға, жалпы өнерге қабілеті бар ма? Әлде қарсыздар ма? Жоқ, қарсы емеспіз. Өйткені өзіміз өнерде жүргендіктен балалар да бірге бізбен бірге жүреді ғой жаңағыдай. Сахнада болсын, үйде әкесі айтқан әндерді екі ұл да аңылдап айтып жүр. Бір жарым жасар ұлдан жаңағы соңғы айналайын торғайынан авторлаған деп шыққаннан кейін біз бір аптада біз жаңағы бойына сіңіріп алады да үйге айтып жүреді ұмытып жүреді. Өнер жолын таңдай ма әлде болашақта басқа жол таңдай ма ол өзінің еркінде. Негізі бірақ та балалардың бір аспапты меңгеріп шыққанын өте қалаймыз. Енді ол өсіп кеткенше мәжбүрлі түрде үйірмеге береміз деп келісіп отырмыз. Өйткені керек бола ма өмірінде, керек болма, бірақ бала бір аспапты білмейді. Спортты бірге алып жүрген жүрсе, құдай берген екі ұлымыз бар. Үлкеніміз даярлық сыныбында оқиды, ал кішкентайымыз бір жарым жаста. Мәдениет үйінде қанша қызыңыз жасыңыз? Қазір осы Америка ауылында мәдениет үйінде 5-ші жыл. Марапатқа ие болдыңыз. Марапатқа мемлекет тарапынан, аудан тарапынан. Аудан тарапынан аудан әкімі құрмет грамотасын ие болдым сол алдыңғы жылы. Қостанай облысының меценаттар клубының шабыт сыйлығының иегері болдым. Мен үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Ал сосын мынандай басқа да конкурстарға мемлекет алып жүрген марапаттар бар. Негізі қай марапат болсын, үлкен адам болсын. Кіші мемлекеттік мекеме болсын, болмаса жаңағы ел ағаларының қандай бір марапат болсын, ол бізге өте маңызды, құнды. Сондықтан ай сайын демей, бір арасына көп уақыт салмай марапат алғысқа алып тұрсақ, алуға тырысамыз негізі. Енді еңбекке байланысты, жасап отырған жұмысқа байланысты жақсы әрине тілектеспін алуларыңызға. Өйткені қазіргі таңда облыс өңірінде деп айтайын енді Қостанай облысының Тоғай өңірінде өзі конкурсқа қатысып жүргенде, осы іс шаралардың басқасында жүргенде, ән сапарымен жүргенде, осы көрменерпаздардың ішіндегі үздіктердің қатарында сіздер бар шығып жатқан кезде, сондықтан соның еленіп ескеруіне яғни еңбектерінің бағалануына тілектеспіз. Сол марапаттың қарсаңында облыстық халық шығармашылығы және көркем өнерпаздар орталығының басшысы Қалтайып мырзаның атынан алғыс хат және шоқтың табыстауға рұқсат етіңіздер. Бүгін бізде қонақта болған әуелбекова ауданы мәдениет үйінің өнерпаздары, бүгінгі біздің құрметті қонақтарымыз Шыңғысовтар отбасы Асхат, Дидар. Уақыт бөліп келгендеріңізге көп рахмет. Сіздерге де рахмет шақыртуларыңызға. Тек қана осы мәдениеттік күндерде, той күндерде жүздесуге алайық. Аман сау болайық.